95 жылдық тарихы бар Ресей елімен шекаралас аймақта орналасқан Шаманай ауданының әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіші тұрақты. Ауыл шаруашылығы саласы жақсы дамыған ауданда жаңа технологиялар мүмкіндігін шаруалар мен жеке кәсіпкерлер барынша пайдалануға тырысады. Ағымдағы жылы өңдеу өнеркәсібінің көлемі 10 миллиард 222 миллион теңгені құрады. Нақты көлем индексі былтырғы жылдың есепті айына 118% құрады. Ауданда күнбағыс майы, сүт өнімдері, нан өнімдері, кондитерлік бұйымдар, полуфабрикаттар, жартылай фабрикаттар өндіріледі. Агробизнес кең дала бағдарламасы бойынша биыл 8 жоба несиелендірілді. Жалпы сомасы 423 миллион теңге. Бұдан бөлек ауданда мал шаруашылығы жақсы дамығандықтан сүт өнімдерінің бірнеше түрі өңделіп өндіріледі. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша кәсіп ашып, оны дөңгелетіп отырғандар да бар. Оның ішінде ауыл аманаты бағдарламасы да табысты жүзеге асуда. Көптеген мемлекеттік бағдарламалар іске асырылып жатыр. Оның бірі Шығыс Қазақстан облысында, Солтүстік Қазақстан облысының тәжірибесін тираждау бағдарламасы СПК Ертіс арқылы 2 миллиард 244 миллион теңге сомасында 2 жоба мақұлданды. Одан кейін ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 2023 жылы 7 жоба мақұлданды 45 миллион сомаға. Оның бірі ара шаруашылығын дамытуға, қалғандары мал шаруашылығын дамытуға берілді. 2024 жылы ауыл шаруашылығы басқармасымен 124 миллион теңгеге квота жіберілді. Оған биылғы жылы 22 жоба жүзеге асырылады. Сол аманат несі бойынша, бағдарламасы бойынша. Оның 12-сі мал шаруашылығын дамытуға, 3-і ара шаруашылығын дамытуға, біреуі жол бойындағы сервисті дамытуға, ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруге бір жоба, шұжық өнімдері өндіріледі. Ауданда сонау 90-шы жылдары тұралап қалған қаншама кәсіпорын бүгінде жаңа тыныспен қайта түлеуде. Мәселен, 1976 жылы негізі қаланған Шаманайха ұн тарту және құрама жем шығару комбинаты солардың бірі. Шаманайха ұн тарту құрама жем комбинаты 2013 жылы бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша 1 миллиард 191 миллион теңге сомасында несие алынды. Бұл сомаға олар жабдықтар сатып алынды. Қазір мұнда 35 адам еңбек етеді. Құрылғының барлығы жаңартылған. Проблемы были какие? Проблемы были с закупом сырья, нехватка оборотных средств. Мен бұл жерге 2016 жылы келгенде шикізат тапшылығы болды. Себебі аралас жем өндіру нарығы өте күрделі. Сонымен қатар осы нарықта тұтынушы табуды асқан табандылықты талап етеді. Бәсеке бар. Біздің нарықтағы сатып алушылар жаңа технология негізінде қолданысқа енген, не болмаса жаңаша жасалған өнімді тұтынған сатып алуға бірден шешім қабылдамайды. Сол себепті оның барлығын түсіндіру, көздерін жеткізу, көрсету үлкен жұмыс жүргізуді талап етті. Сондықтан ең басты мәселе ол шикізатқа келіп тіреледі. Өздеріңіз білесіздер, нарықта баға тұрақсыз, бірде жоғары, бірде төмен. Бағаның өсуі не болмаса тұрақсыз болуы әрине біздің тұтынушыларға да әсер етеді. Мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алған серіктестік басшылығы бұл қаржыға Түркиядан автоматтандырылған соңғы үлгіде жасалған жемнің бірнеше түрін өңдеуге қауқарлы құрылғыны сатып алды. Бұл құрылғының тілін білетін түрік азаматы Юсуф Ақын осы істің басы қасында жүрді. Бұл құрылғының жұмыс барысына жауапты адам сол. 2013 жылында мен мұнда 2013 жылы келдім. 10 жылдай болды. Мұндағы құрылғы автоматтандырылған. Таңертеңнен кешке дейін үздіксіз жұмыс жасайды. Бір сағатта 50 тонна жем өндіріледі. Барлық жұмыс көлемі тапсырыс берушіге байланысты. Жемді қаптарға салу құрылғысы да автоматтандырылған жүйе бойынша жұмыс істейді. Өнім сапасы жақсы. Күнделікті таңертең әкелінген шикізат өзіміздің зертханада тексеріледі. Дәнді дақылдар құрамындағы өзек, талшық, протеин мөлшері өте маңызды. Әсіресе протеин жоғары болуы тиіс. Біз жемнің бірнеше түрін өндіреміз.
Маған Қазақстан қатты ұнайды. Мынау комбинаттың жұмыс жүйесі көрсетілген сызба. Қараңыз, әр бункерде қандай дән түрі салынғаны жазылып тұр. Бидай, арпа, сұлы, жүгері, тағы басқалары бар. Бұл бункерлер астында арнайы өлшеуіш бар. Ыдысқа салынған шикізат 2 тоннаға жеткенде автоматты түрде қақпағы ашылып, ұсақтағыш машинаға салады. Ол жұмыс аяқталған соң миксерге келеді. Ол жерде дайындалатын жем түріне қарай дәрумендер қоспасы салынып, 3-4 минут араластырылады. Ары қарай дайын болған өнім арнайы суытқыш камерасына түсіріледі. Сол жерден қаптарға салу құрылғысына жіберіледі. Расында да ақылды техника бірнеше жүйелі жұмысты бір ғана компьютердің көмегі арқылы жүзеге асырады. Ебін тауып тілін білген адам үшін ауыр жұмыс емес. Тек негізгі батырмалар мен тиісті алғы шарттарды білсе жеткілікті. Бірақ осы автоматтандырылған құрылғыларға шикізатты жібермес бұрын арнайы зертханада барлығы тексеріліп қаралады. Зертхана мамандары тонналап келген шикізаттан қандай да бір кемшілік тапса, оны жоюға тырысады. Қолдарында бар құрылғының көмегімен шешілетін мәселе болса, бірден атқарады, ал мүлдем жарамсызын есіне кері қайтарады. У нас все начинается с отбора проб. Біздің жұмыс негізінен есік алдына шикізат әкелген машинадағы өнімді іріктеуден басталады. Кез келген дәнді дақыл ең алдымен зертханада зерттеледі. Содан кейін ғана сақтау қоймасына жіберіледі. Біріншіден әкелінген өнімнің ластану деңгейі, ылғалдылығы тексеріледі. Нақты салмағы анықталады. Егер ылғалдылығы жоғары болса, оны кептіретін, қоқыс көп болса, оны тазартатын құрылғы бізде бар. Содан кейін рет-ретімен жұмыс жүзеге асырылады. Осы зертханадағы зерттеу жұмысының нәтижесіне ары қарай атқарылатын жұмыс барысы тікелей байланысты. Себебі, қандай да бір қателік кетіп, ластанғандан қоймаға төгілетін болса, бүкіл өнім сырап болады. Өздеріңіз білесіздер, сапалы өнім сапалы шикізатқа тәуелді. Барлық тексерістен өткен дәнді дақылдар қоймада сақталады. Жемді дайындау барысында әр өнім түріне талапқа сай қажетті дәрумендер салынады. Кептіру, бұқтыру, ұнтақтау процестері автоматты түрде жүргізіледі. Дайын өнім мына бір контейнерде суытылады. Содан кейін қаптап буатын қондырғыға жіберіледі. День фасуем по, ну, вагон на вагон делаем. Күніне орта есеппен алғанда бір вагонға сиятын жемді мүшекке салып жинаймыз. Жұмыс көлемі тапсырыс берушіге байланысты. Біреу 100 тонна берсе, енді бір 60 тоннаға тапсырыс беруі мүмкін. Сондықтан жұмыс соған байланысты. 8 сағат жұмыс істейміз. Жұмыс барысын бақылап тұрамыз. Қандай да бір кемшілікті байқасақ, бірден операторға айтамыз. Қаптарға салынған ауза аппаратта тігіліп болған дайын өнімді жұмысшылар бірден сақтау қоймасына жібереді. Сол жерде арнайы қалыптарға салынып жиналады. Осы жерден вагондарға теліп, өз тұтынушысына жіберіледі. Склад готовой продукции. Здесь мы храним и складируем готовую корма. Бұл дайын өнім сақтайтын қойма. Барлығын осы жерде сақтаймыз. Біз үй жануарларына арналған жемнің бірнеше түрін шығарамыз. Мәселен, ірі қарамалға, асыл тұқымды малдарға арналған, құстарға арналған жем дайындаймыз. Біздің өнімнің 90% өзімізде өндірілген, яғни өзіміздің шаруалар өсірген өнімнен әзірленеді. Осы қойымда біз ортасапен 400 тоннаға жуық өнім сақтай аламыз. Өндірістің бір күндік өнім өндіру қуаттылығы 400 тоннаға дейін жетеді. Ал бір айда 9000-10000 тонна көлеміндегі өнім өндіріледі. Негізінен жемнің бағасы біріншіден сатып алынған шикізат бағасына тікелей байланысты. Мәселен, осы жылы бидай мен арпаның бағасы қымбат болғандықтан, жемнің де бағасы соған қарай өзгерді. Сондықтан бағаның өзгеруі тікелей шикізат бағасына тәуелді. Сонымен қатар оған электр қуатының бағасы, жұмысшылардың жалақысын қосыңыз. Бірақ біз бағаны өзіміздің тұтынушылар үшін қолжетімді бағада сатуға тырысамыз. Тағы бір мәселе ол логистикалық тасымалды да естен шығармаған жөн. Мұндағы жауапты мамандар ең біріншіден сапаға баса мән береді. Себебі тұтынушы талабы мен серіктестікке деген сенім бірінші орында. Сондықтан да жұмыс көлемі де тұтынушының тапсырысына қарай ұйымдастырылады. Нарық талабына сай сұраныс бар жерде тұтынушы да бар. Яғни бәсеке жоғары нарықта бәсекеге қабілетті болуда маңызды. Серіктестік ұжымы қоймаға жергілікті шаруалардан әкелінген шикізаттан бастап, оның тұтынушыға жетуіне дейінгі күрделі әрі жүйелі жұмысты жақсы жолға қойған. В основном мы работаем по Восточному Казахстану. Негізінен біз өз өнімдерімізді Шығыс Қазақстан нарығына және оңтүстік аймаққа Түркістан облысына жөнелтеміз. Сонымен қатар Орталық Азия елдеріне, Тәжікстанға жібереміз. Қазіргі кезде Қытай Халық Республикасы мен бидай жем өнімін өндіру бойынша бірлесіп жұмыс істеу мақсатында келіссөздер жүргізудеміз. Келісімшартқа қол қою жұмыстары аяқталуға жақын. Көп ұзамай өңдеу жұмыстарын бастап кетуді жоспарлап отырмыз. Сапалы өнімді жөнелтуге біз дайынбыз. Бұйырса, ұзақ мерзімді әріптестік әрі серіктестік бағытта жұмыс істейміз деген сенім бар.
Егер осы жұмыс жолға қойылса, жаңа жұмыс орындары ашылады, жалақы мөлшері өседі. Серіктестік директоры Тимур Тилов Тәжікстанға жылына 3-3,5 мың тонна көлемде дайын өнім жіберетіндігін айтты. Олар ірі қара және ұсақ малдарға арналған жемге тапсырыс береді. Егер жоғарыда айтылған Қытай Халық Республикасымен бірлескен жоба қолға алынса, бұл жаңа жұмыс орындарының ашылуына және өндірістің өнім қуаттылығын арттыруға мүмкіндік береді. Экспортқа жөнелтілетін тауар үлесін арттырады. Очень сложно найти электрика, механизатора. Әзірге кезде қарапайым жұмысшы мамандық елдерін табу өте қиын. Электрик, механизатор, дәнекерлеуші мен слесар табу қиын. Жұмысшы тапшылығы бар. Жастар істегісі келмейді. Өскеменнен келіп жұмыс істейтін мамандарымыз да бар. Сонымен қатар оңтүстік Қазақстаннан мемлекеттік бағдарлама бойынша жұмыс атқарып жүрген бір адам бар. Болашақта серіктестік жұмысын дамытуды көздеп отырмыз. Өнім өнімділігін арттыру жоспарда бар. Яғни жаңа жұмыс орындары ашылады. Мұндағы қолданылатын шикізаттың 90% жергілікті шаруалар өсіреді. Жүгеріні оңтүстік өңір шаруалары жіберсе, Талдықорғаннан рапс, соя сатып алады. Үлкен көлемдегі тапсырыс бергендерге өнім келісілген бағада саудаланса, жергілікті халық комбинат аумағынан ашылған дүкеннен қолжетімді бағада өзіне керегін сатып алады. Открыли магазин для населения, чтобы мелким оптом продавать. Бұл жерде өзіміз өндіретін жем түрлері мен арпа, бидай, жүгері, бұршақ барлық сатылады. Әрі қара малға, тауықтарға, сүтті сиырларға арналған түрлі жем бар. Орта есеппен алғанда күніне 10-15 мешек жем сатамыз. Қазіргі кезде құстарға арналған жем сұраныста. Күзде керісінше әрі қара мал, шошқа жейтін жем жақсы өтеді. Өзімізде өндірілген өнім үлесін арттыруға үлес қосып отырған серіктестіктің болашаққа деген жоспары ауқымды. Тек ол алға қойған межеге жету үшін тынымсыз еңбек пен қажырлық керек. Комбинат аумағында қосымша нысандар бой көтеріп, бұрыннан қалғандарына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Мұның барлығы болашақтың еншісіндегі ілкімді істер. Бұдан бөлек Шаманайхадағы кәсіп иелері жергілікті тауар өндірушілермен бірлесе жұмыс жасайды. Бірі мемлекеттік бағдарлама шапағатын көріп отырса, екіншісі өз қаржысына ісін дөңгелетуде. Аудан халқынан өнімдермен қамтамасыз етіп отырған Наубайханының жұмыс істегеніне 3 жыл болған. Бұл Наубайханада 22 түрлі нан өнімдері әзірленеді. Бір тәулікте 6-7 мың дана нан пісіріледі. Осы нан өнімдерін әзірлеу үшін орта есеппен 2 мың тонна ұн жұмсалады. Мұндағы құрылғылардың барлығы жаңа. Заман талабына сай соңғы үлгідегі швед пештер орнатылған. Наубайхана технологтары нан қамырын қолмен басып әуре болмайды. Ол жұмыстың барлығын мына ақылды құрылғы өз атқарады. Надежда Сухарухованың мұнда еңбек еткеніне көп болған жоқ. Қазіргі міндет жауапты. Осы нан Наубайханасының технологы. Барлық жұмыс оның басшылығымен жүзеге асырылады. У нас есть закваска идет. Қазір біз нанға арнайы ашытқыны қосып илейміз. Ашытқы ұн тұз саламыз. Ал мынау бізде арнайы су құйғыш, автоматтандырылған. Мәселен, мына машинада нан илеу үшін 42 литр су қажет. Батырманы басып 42 литр су құямыз. Мына жерде қажетті температурасы алдын ала қойылған. Старт бастырмасын басамыз. Су бірден құйылады. Су құйылған соң барлық жұмысты осы құрылғы өзі атқарады. Енді қақпағын түсіріп, мына батырманы қосамыз. Бұл жерде де солай бірінші батырма 4 минут айналдырады. Екінші батырмада 6 минут қойылған. Арасында келіп, қарап, бақылап тұрамыз. Вот 11200 мы вешаем. Міне, 11 келі 200 грамм қамырды өлшеп жатырмыз. Қазір қамыр кескішке саламыз. Это мы заворачиваем хлеб пшеничный. Қазір біз бидай ұнынан әзірленген нанды илеп, қалыпқа салып жатырмыз. Оны осылай дөңгелетуіміздің бір себебі піскен кезде сол дөңгелек формасын сақтап қалу үшін. Бізде нан құрамыда нан пісіруге қойылған қамыр да әртүрлі. Мәселен, сайка деген нан бар. Ол екі бөлік болып салғандықтан екі өркешті. Күніне біз осы бидай ұнынан жасалған нанның 20 мың данасын пісіреміз. Түнгі ауысымдағылар 1000-1500 дана шығарады. Бізде Шаманайха деген нан бар. Оған күнжіт пен күнбағыс дәні себіледі. Вот эти все магонетки мы за
закатываем в расточный шкаф. Қазір біз бұл нандарды өздеріңіз көріп тұрған магнеткаларға саламыз. Содан кейін белгілі бір температурасы қойылған арнайы шкафқа кіргіземіз. Ол жерде нан 45 минут тұрады. Сосын 220 градус ыстық пешке салып, 45 минут пісіреміз. Пештердің барлығы жана, соңғы үлгіде жасалған. Нан піскен кезде өзі дабыл соғып, белгі береді. Звук он производит, да, то, что все, печь испеклась. Бірден есікті ашпаймыз. Кішкене осылай ашып, ыстық буды шығарып аламыз. Егер бірден ашсаңыз, жалын бетіңізді қарып кетуі мүмкін. Сондықтан абай болу керек. Қазір осы нанды арнайы ыдыстарға, қораптарға саламыз. Сол жерден нан тасыйтын көліктерге тиеледі. Мына залда піскен нандар сақталады. Мұнда қызметкерлер екі ауысымда жұмыс жасайды. Әр нан рет-ретімен пісіріледі. Қаптамаға оралатындары да бар. Оның барлығын түнгі ауысымдағы жұмысшылар істейді. Наубайханадағы әр қызметкердің өзіне жүктеліп берілген міндеті бар. Сондықтан жұмыс процесі үздіксіз жүреді. Бүгінде наубайхана аумағы ұлғайып, жанынан тағы бір цех ашылды. Күнде келеміз, сағат 8-де начинаем работать. Кекс пісіреміз. Весовой кекс пісіреміз, сосын мынандай пончиктарды, тәтті рулет, начинкадар бәрі разный. Сосын пирог, ано, пироги, алмамен, қаймақ, сметанный деген пирог. Сол? Сочный. Сочный, потом песочный кольца, песочные кольца, арахиспен, коржи молочные. Песочные в основном бәрі. Күндізгі осында еңбек ететін тағы бір жан Маржан Бұршақпаева Алтай ауданының Шыманайқаға көшіп келген. Осы жерде жұмысқа орналасып, бірнеше күн тәжірибеден өткен соң бірден іске кіріскен. Екі ай болды келген осы шикарняға жұмысқа орналастым. Ауыстап тұрам керашки, бирашы, іші шелпек. Сақ бауырсақ пісірамын. Ашылғанына көп болмаса да осындағы жұмысты дөңгелетіп отырған Галина Хазяева өзінің білікті маманы. Жауапкершілігі мол адам. Таңның атысы, кештің батысы ыстық пештің жанында жүріп, әріптестерімен бірге бір кісідей жұмыс атқарады. Өнім сапасын әрдайым бірінші орынға қояды. Этот цех мы открыли недавно. Он очень новый. Бұл цехтің ашылғанына көп уақыт болған жоқ. Мұнда 7 адам еңбек етеді. 4 адам түнгі ауысымда істесе, 2 адам күндіз еңбек етеді. Түнгі ауысымдағылар круассанның 4 түрін пісіреді. Таңертең дайын өнім дүкендерге тапсырыс берушілерге жеткізіледі. Таңертең 4 түрлі пирожки пісіріледі. Бауырсақтарды ыстықтай дүкендерге таратамыз. Кешке пісірілгендіктерден көршілес ауылдарға жібереміз. Менің ойымша болашақта өндіріс көлемін арттырамыз. Жергілікті азаматтардан тапсырыс та қабылдаймыз. Біз үнемі үздіксіз даму үстіндеміз. Еңбектен қашпаймыз. Кез келген бизнесте бәсеке көп, сондықтан тұрақты тұтынушылар легін қалыптастыру үшін жүйелі жұмыстың нәтижесі мен өнім сапасы маңызды. Thank you.